Сәлем достар, 13-7 есеп. Бізде А1 мен А7 берілген. Бірінші есебінде АН арифметикалық прогрессиясының айырымын табыңдар деді, яғни бізге Д-ны табыңдар деп тұр. Бұл есепті шығарып көрейік. Так, бізде бірінші есепте А1 мен А7 беріліп тұр. Біз АН мүшесінің формуласын пайдаланатын боламыз. Бұл формула бойынша кешім сұрайым. А1 плюс Н минус 1-ді көбейтілген. Кешім сұрайым. Д еді, я формуласы. Енді осыда бізде қараңыздар АН-ның орнына А7-ні қоямыз. А7-ның мәні бізде минус 8. Бірден минус 8 деп жазайық. Тең болады. А1 бізде 3-ке теңе. 3 плюс N минус 1-де отырамыз. N дегеніміз, мына жерде AN, біз А7-ні алдық қой. Яғни N-ның орнына 7-ні қоямыз. 7 минус 1 дегенім 6. Д деген менде жоқ, Д-ны табу керек. Яғни Д деп жазып қоямын. Міне осыдан енді осы теңдеуден Д-ны тауып аламыз. Міне 3-ті солға қарай шығарып жіберетін болсақ минус болып шығады. Яғни минус 8 минус 3 тең болады 6-ды. Бұдан бұл минус 11 болады, иә? Тең болады 6-ды. Керісінше жазып жіберетін болсам 6-ды тең болады минус 11 десем, ыңғайлы болу үшін, иә? Бұдан Д тең болады минус 11 бөлінген 6-ға тең. Келесі екінші есебін шығарайық. Екіншісінде менде А3 тең болады минус 2.13-ке. А7 тең болады минус 8 деп тұр. Бұл жерде де бізге Д-ны табу керек. Бірақ мына формулаға қою үшін менде А1 жоқ, иә? Сондықтан мен не істеймін? Мен бұны жүйеге алып жасаймын. Яғни бірінші А3-ті пайдаланамын. Яғни мына АН-ның орнына А3-тің мәнін қоямын. Минус 2.13 тең болады. А1 менде жоқ жазып қоямын. Плюс N минус 1 деп айтқаным. Мына А3-ті қойдым ғой, яғни 3-ті қоямын N-ның орнына. 3 минус 1 дегенім 2. 2 көбейтілген Д. Екіншісін жазамын. А7-ні енді аламын. А7 минус 8 тең болады. А1 плюс. Мына жерде уже 7 минус 1 6 болады, иә? 6 Д. Осы екеуін жүйеге аламын. Енді мына А1-ден құтылу үшін мен мына екеуін алып тастаймын, иә? Яғни мынадан мынаны алып тастаймын. Сонда минус 8 минус минус 2.13 болады. Мына жақта мынаннан алғанда. А1-ден А1-ді алғанда мына екеуі қысқарып кетеді, иә? 6-дан 2-ден алып тастаймын. Так, сонда мына жерде минус 8 плюс 2.13 болады ғой бұл. 8-ден 2.13-ті алып тастасам 5.17 болады, иә? Яғни минус 5.17. Ой, 17, мына жерде 4-ді шығады. Керісінше орын ауыстырып жазсам, 4-ді тең болады минус 5.17. Бұда Д тең болады минус 5.17 бөлінген 4. Бұл бөліне ме екен көрейік. Бөлді 4. Бөлінеді екен 1.000-нан Д тең болады, сонда минус 1.425. Так, келесі. Үшінші есебін шығарайық. Үшіншісінде А2 тең болады минус 1.17 дейді. А8 тең болады 7.16 дейді. Бұны да дәл осылай жүйеге келтіреміз. Бірінші А2-ні жазамыз. Минус 1.17 тең болады А1 плюс. Так, 2-ден 1-ді айтқанда 1 болады. Яғни 1-дінің өзі қалады. А8-дің мәнін қоямыз. 7.16 тең болады А1 плюс. Так, 8-ден 1-ді азайтқанда 7 болады. 7-ді болады, иә? Сонда екеуін жүйеге аламыз. Мынадан мынаны алып тастаймыз. Сонда мынау 7.16 минус минус 1.17 болғанда плюс болып кетеді ғой. Мен қараңыздар, 7.16 минус, мынаны азайтып жатырмын, иә? Мынаның минусы бар өзінің. Минус 1.17. Тең болады. А1-ден А1-ді азайтсам, екеуі жайылып кетеді, иә? 7-ден 1-ді алып тастасам, 6-ды болады. 1-ден жазып жіберейік. Орнын ауыстыра салайықшы. 6-ды тең болады. Мына екеуі бір-біріне қосылып кетеді, иә? Яғни 7.16 плюс 1.17. Бұл менде 9.13 шығады. Д тең болады. 9.13-ті 6-ға бөлінеді екен. Көрейік. Бөлінеді екен. 1.25 болады екен. Соңғы 4-шісін көрейік. А5 тең болады минус 21-де 5. А7 тең болады 6.15 дейді. Так, бұл жерде минус 21-де 5. А1 плюс, так, 5-тен 1-ді азайтып тастаймын, 4-ді. Мына жерде 6.15 тең болады А1 плюс 7-ден 1-ді азайтсам, сонда 6 көбейтілген Д болады. Дәл жаңағыдай, біріншісіне екіншісін алып тастаймын.
Сонда 6 бұтын 10-ан 5 минус, на алдында минус бар тағы, 21-де 5 болады. Тең болады. Абырдан абырды азайтсам, бұл жойылып кетеді. 6-дадан 2-дан алып тастасам, 2-да болады. Так, мына 2-ы бір-біріне минус пен минус плюсті береді, е? Яғни 6 бұтын 10-ан 5 плюс 21-де 5 дегенім 28-ді береді екен. 28 тең болады 2-ді. Бұдан ды, менде тең болады 28-ді 2-ке бөлсем 14. Мұны біздің есебіміз шықты.